Қарағанды облысы Саран қаласындағы бүтін бір ауыл аптап ыстықта 10 күннен бері ауыз сусыз отыр. Халық кір қоңын жоп, шомылу түгілі шай қайнатым суға зар болып қалды. Өткені құбырларда қысым жоқ. Тіршілік нәрінен тарыққан тұрғындар 12 жылдан бері су жүйесін жаңартуды сұрап жүр. Қаланы ауыз сумен қамтитын компания құбырлардың ескіргенін мойындайды. Ол үшін биыл қомақты қаражат бөлініп жұмыстар басталған. Іргедегі ауылға да жақын арада жетеді деп сендірді. Сенуден басқа амал жоқ, тұрғындармен тілшіміз кездесіп қайтты. Саран іргесіндегі Дубовка ауылының тұрғындары әбден қаталап кеттік дейді. 40 градус ыстықта ылғалға зәру болғандардың қақпаған есігі, кірмеген кабинеті жоқ. Қала әкімінің әдеттегі сарыны уәде беру, ал тұрғындар түн ортасында тамшылаған суды таң атқанша жинап әлек. Енді ары кетсе бір 5-6 бұтылқа жинаймыз, 5 литрлікте болды. Жиналса, и то. Біз огород салмаймыз, мал ұстамаймыз, өйткені бізде су жоқ. Қазір магазинде су жоқ бізде. Су алайық десек, су жоқ магазинде. Аптасына бір ақ рет келіп адамыз. Вот сонымен күн көріп отырған адамдар. Бір аптада ол бұзылып кетеді. Су далада тұр. Оны қайда кіргіземін мен? Бочкада тұр. Су бұзылады. Суға қоқым түседі. Оны шу керек. Кішкентай балалар бар қазір каникулда. Міне 12 жыл болды. Осы айқай, осы жерге депутаттар да келеді. Мына кезге кеп стихийныйдан қарашы, мынау жиналыс па не ма? Мына кезде кім бар осыған жауап беретін? Ыдыс аяққа су жинауға дағдыланған Светлана Водолажская жақында мынандай бөшкелерді де сатып алыпты. Бұлар тұратын жерде ауыз су атымен жоқ. Су тиген көлік көрсе жүгіреді. Жинап үлгергенді тамаққа пайдаланса, кішкентай екі баланы жаңбырдың суына шомылдырамын дейді. Через тряпки, через всякие марли. Шүберек пен жаңбырдың суын сүзгіден өткізіп аламын. Қыста қардың суын пешке қойып ертемін. Ыдыс жууға және балаларды жуындыруға қолданамын амалсыздан. Бір аптада келетін көліктен 200 литрлік бөшкелер мен 10 литрлік шелектерге жинап аламын. Ол көп жағдайда жетпей қалады. Шенеуніктер ауылдағы ауыз су мәселесі биылғы аптап ыстықтың салдары дейді. Бірақ мына үйдің бақшасы 30 жыл бойы егілмеген, оны суару түгілі шерге ауыз су да жоқ. Ал мына құдықтан соңғы рет су осыдан 20 жыл бұрын алыныпты. Қазір бұл үйден шығатын кәріз суларын жинайтын септикке айналған. Саран мен оның айналасын сумен қамтамасыз ететін мекеме проблеманың барын мойындайды, бірақ оған күннің күрт суы негізгі себеп дейді. Су қолдануды күрт көбейтіп жіберді, бақшаларын суарады, есік алдына шашады. Мәселен, қыста ауыл 20 куб су қолданса, қазір оның көлемі 200 кубке дейін көтерілді. Тиісінше бәріне бірдей жетпейді. Төменде орналасқандар келіп тұрған суды көп пайдаланады да жоғарыларына жетпей жатады. Саран қаласы мен оған қарасты елді мекендердің су құбырлары жүйесі жаңартуға 2 миллиард 600 миллион теңге бөлініпті. 1,5 миллиардқа жуығы биыл игеріледі дейді шенеуніктер. Оның ішінде Дубовкадегі 6 шақырым құбырды жаңартуда көзделген. Сонымен қатар су сақтайтын қосымша резервуарда саламыз деп сендірді. Саят Дәулетжанұлы, Николай Колесниченко, КТК, Қарағанды облысынан.